Бұл Алматыдағы нөмір екінші қалалық клиникалық балалар ауруханасы. Наурыздың 23-нен бері мұнда инфекциялық ауру белгілері бар балалардығына қабылдай бастаған. Медицина қызметкерлерінің азаттыққа айтуынша, күн сайын кемінде оның 5-6-ауынан коронавирус анықталады. Бірақ олармен тікелі байланыста болатын қызметкерлерге еңбекақы төлерде осы қауіп ескерілмей отыр. Аты-жөнін көрсетпеуді сұраған медицина қызметкері ауруханаға түскен балалардың қызуын өлшеп, тамағын шайып дәрі-дәрмек таратады. Наурыз соңынан бері сырқат бала көбейіпті. Бірақ жұмыстың ауырлағаны да ковид жұқтырған балалармен байланыста медқызметкерлер еңбекақысына әсер етпеген. Негізі провизорный болып есептелінеді біздікі, потому что біз күнде коронавируспен жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы, бүгін таңертеңнің өзінде бізден екі мамасы мен бір бала кетті, кеше төрт бала кетті, кеше таңертең екі бала кетті. Сол сияқты бізде күн сайын кетіп жатыр, ал біз солармен близко контактыда жүрміз. Былтыр да вирусқа істегеніміз осылай, былтыр да төленген жоқ, былтыр бірақ ешкім өйтіп бас көтеріп айтқан жоқ. Бар, бір ауыз айтылды, ол төленбеді, биыл тағы да төлемейміз деп жатыр. Уже қайта-қайта төлемей. Бізде бар жоғы 120 мың зарплата, соған бола. Осында рискте жүрміз. Ауруханаға инфекциялық ауру жұқтырғандарды ғана жатқыза бастағанда мекеме әкімшілігі қызметкерлерге үстемақы беріледі деген. Өздері айтты, төленеді деп. Бірақ төленбейді, сосын төленбейді деді. Жоқ, қазір төленіп жатырған жоқ. Себебін түсіндірмеді ма? Түсіндірген жоқ. Сұрағанда жоқ, себебін просто жүріп жұмыс істеп болды. Бүкіл детский балалардың бәрі бізге алып келеді. Күніне бір жерде 150-200 адам келеді. Қызметкерлерге қауіп барын аурухана әкімшілігі де мойындайды. Бірақ бас дәрігер орынбасарының сөзінше, мекеме нақты коронавирус жұқтырғандарға арналмаған соң үстемақы қарастырылмаған. Так как мы непосредственно не работаем на ковид. Тікелей коронавирус жұқтырған адамдармен жұмыс істемеген соң үстемақы берілмейді. Бірақ біз дәрігерлер мен медицина қызметкерлері науқастармен контактіде болатынын, қауіп бар екенін ескеріп, қоғамдық денсаулық сақтау басқармасына хат жаздық. Қызметкерлерімізді уайымдаймыз. Қатер расымен бар. Мүмкіндік болса, оларға да үстемақы берілгенін қалаймыз. Поэтому мы тоже как бы за них переживаем, хотим, если есть возможность, чтобы нам эти надбавки тоже. Аурухана әкімшілігінің хатына қоғамдық денсаулық сақтау басқармасынан әзірге жауап келмеген. Дәрігерлерге қосымша ақы үлестіретін басқарма өкілі тиісті қызметкерлерге төленіп жатыр дейді. Те врачи, которые работают непосредственно в зоне, в фильтре или в красной зоне, да, надбавки платятся, а те, кто не работает с КВИ, нет, естественно, какие риски там. Індет басталғанда жұмыс кезіндегі қауіп деңгейіне қарай медицина қызметкерлері үстемақы ала бастады. Былтыр жыл соңында билік қосымша ақы төлеу 2021 жылдың маусым айына дейін жалғасады деген. Ахуалға байланысты үстемақы алатын қызметкерлер тізімі де өзгеруі мүмкін екені айтылды. Бірақ балаларға арналған инфекциялық аурухана қызметкерлерінің үстемақы алатындар тізіміне енер енбесі әзірге белгісіз. Аян Қалмұрат, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.